Оңтүстік Кореяда Инчхон халықаралық әуежай жанындағы көпірсінде 100-ге тарта көлік соқтығысып, екі адам қаза тапты. Тағы 42-сі зардап шегіп, жақын маңдағы ауруханаға жеткізілген. Дәрігерлердің мәлімдеуінше, жараланған 8 адамның халі мүшкіл. Ал полиция таратқан алдын ала мәліметтерге сай, қалың тұманның кесірінен әуелі автобус пен жеңіл машина соғылған. Кейін өзге автомобильдерде соларға барып соғылған. Апат болған көпір Инчхон қаласы мен ел астанасы Сеулды Йоджондо-Юньюдо аралындағы халықаралық терминалмен байланыстырады.